14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Түркия үкіметінің халықаралық ынтымақтастық және дамыту жөніндегі агенттігі ұсынады. Нигер Республикасы Африканың батысында орналасқан шағын мемлекет. Жалпы аумағы 1,267,000 шаршы шақырымды құрайды. Әлемдегі ең кедей мемлекеттердің бірі саналады. Қайырымдылық қорлары әр жыл сайын осында келіп, мұндағы мұқтаж жандарға көмек қолын созады. Биыл жанашыр ұйымдардың ізгі сапарына ілесіп, асларнаның түсірілім тобы да Нигер мемлекетіне табан тіредік. Еріктілер бұл жолы елдің Тессауа атты шағын қаласына бет бұрды. Ассалаумағалейкум, құрметті телекөрермен. Африка десе, әдетте ойға оралатыны ол төбеде шақырайған күн экзотика. Бірақ барлығы сізбен біз ойлағандай ма? Енді осы сұраққа жауап іздеу үшін біз Африка құрлығындағы Нигер Республикасы Тессауа елді мекеніне арнайы ат басын бұрып, осы қаланың тыныс-тіршілігімен таныспақпыз. Ат демекші, Тессауаның ең негізгі қозғалыс көлігі болып табылатынына кішкене ғана мотоциклді біз бүгін қаланы аралау үшін пайдаланамыз. Қызықтың бәрі алда. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Кеттік. Африканың солтүстігінде көсіліп, Сахара шөлі жатыр. Тессауа сол еңірі шөлдің құмды жеріне орын тепкен. Нигер мемлекетінің астанасы Ниамейден басталатын асфальт жол, шағын қаланы өркениеті дамыған елдермен байланыстырып тұрған жалғыз күре жол саналады. Шөлді аймақ десекте, иен далада биік ағаштар мен алдың жайылымына жарамды шөптер де жоқ емес. Жолдың қос қапталын жағалай қонған қамыс үйлер, Тессауаға жақындаған сайын қабырғасы саз балшықтан қаланған үйлерге жалғасты. Қалалықтар мен далалықтарды осыдан ажыратуға болады. Тессауа қаласына кіріп келе жатқанымызда бір күтпеген жағдай болды. Мына жалға алған мотоциклымыздың дөңгелегіне жаңқа кіріп кетті. Әлбетте өкінішті жағдай, бірақ мынау Маледу бауырымыз тез арада бізге мынау дөңгелек желім дейтін орталық тауып берді. Мұса бауырымыз қазір дөңгелекті жөнге келтіріп жатыр. Және осында желімде орталығында отырып бір байқағанымыз мына Тессауа елді мекенінде ракей. Мынандай қамыс тектес өсімдікті елдер көп тұтынады екен. Мына кәдімгідей қабығын ашытты, осыны жеп жатыр. Мына сіз сырттай қарағанға бір өте бір балғын сондай бір. Көрінеді. Бірақ мынау бауырымызда мәселен осындай қамыс жеп отыр. Енді ең алдымен осы затты бір зерттеп көрмекпіз. Жалпы қайдан алынады, қайда сатылады? Бауырымыздың айтуынша осы бір маңда мына бір қамыс тектес өсімдікті сататын арнайы ауқымды базар бар екен. Соған иншалла барып қайтармыз. Бауырым, мә, дәмді ма? Қаладағы жалғыз базарға бас сұқтық. Ондағы нөпір жұрт алыстан келген ағайынға таңданып қарайды. Жер жаңғағы және экзотикалық жеміс-жидектерді саудалау мұндағы жұрттың ежелден келе жатқан кәсібі. Базардың бір бұрышында қызу саудаланып жатқан тәтті қамысты көзіміз шалып, сонда бардық. Біздер қамысқа ұқсатып отырған өсімдік сатылатын Тессауадағы ең ауқымды базар міне осы. Енді бізге қызық болып тұрған бұл өсімдіктің аты және дәмі. Иншалла базарды аралап жүріп таңдап мына қамысқа ұқсайтын өсімдіктің дәмін татып көрмекпіз иншалла. Уалейкум ассалам. Тәтті қамыс тек тропикалық аймақта өседі. Қоңырқай өңді қамыстың биіктігі 1 метрден 6 метрге дейін жетеді. Ол дәмділігімен қоса дәрумендерге өте бай. Мәселен, 1 шаршы метрден 20 келіге дейін осындай тәтті өсімдікті
алуға болады екен. Ал жұрттың сүйсініп қаузайтын қамысы базардағы ең өтімді тауар саналады. Тессауалықтар осы қамысты сатып күнелтеді. Тәтті қамыс саудалаушылар шағын базардың едәуір жеріне орын тепкен. Осыған қарап, бұл кәсіптің тиімділігіне өзіміз де көз жеткіздік. Байқағанымыздай, бетке қабаты болады. Қабығы болады. Сол қабығын алып тастағаннан кейін ішіне тағы да мынандай бір жұқа қабық шығады екен. Негізі мұндағы адамдардың айтуы бойынша оны да барынша тазалап тастаған дұрыс. Сонда ішіндегі сөлі қалады. Қазір иншалла сол сөлін татып көреміз. Мінекей. Енді мынаны жіберуге болады, мына жерін жеуге болады. Ал бісмілла. Дәмін көрейік. Қателеспесем, алма мен бір алмұрттың ортасындағы дәм. Мынау алғашқы түйірін алып шайнап жатырмыз ғой. Сондақ бір байқалғаны, сол алма мен алмұрттың дәмі шығады екен. Мінекей, мына кішкене ғана қамыс тектес өсімдіктің аты эракит деп аталады екен. Осындағы мына бауырымыз алыстан келіп, тез ауа қонақ болып жатырсыңдар, тегін алып кетіңдер деп осы бір кішкене ғана үзіндіні беріп жатыр бізге. Эракиттің. Алла разы болсын бауырым. Саулаң жүре берсін. Аты Эракит. Базарды аралай жүріп, мұндағы жұрттың еңбек қорлығына қайран қаласың. Күннің ыстығына қарамастан, тауарларын саудалап нәпақа табуда. Арба сүйреген ағайынды да, басына ауыр заттарды қойып, ары-бері өткен адамдарды да көзіміз шалды. Қаладағы кішігірім базарды аралай жүріп, кішкене алаңқайға көзіміз түсті. Алыстан азан үні естіліп еді. Барлығы сол алаңға қарай ағылды. Бұл осы базардағы намазхана екен. Тесауада 10 мың адам тұрады десек, соның 99% ислам дінін ұстанады. Қалай азан үні естілді, мұндағы жұрттың барлығы жұмыстарын ысырып қойып, осы базар маңына салынған шағын ғана намазханаға келді, намаздарын оқиды. Әлбетте, мұндағы әрбір адам өздерімен бірге мынандай шағын ғана құмандарын ала жүреді. Кез келген уақытта дәреттерін ала қойып, сапқа тұра қалады. Тессауа тұрғындары көбіне сауда саттықпен, немесе жолаушылар тасымалымен айналысады. Сондай-ақ, мұндағы ағайын қолөнер ісіне жақсы машықтанған. Зергерші ұсталардың жасаған бұйымдары нарықта жақсы бағаланады екен. Ал біз қаланы аралай жүріп, шағын тігін мектебіне бас соқтық. Қалаға жақын ауылдардың бірінде орналасқан үйірме көптеген қыз-келіншектерді тігін ісіне баулиды. Нигер жұртшылығы ешбір қиындыққа мойымайтын халық. Көмекке соншалықты мұқтаж бола тұра, өзгерелердің қайырымдылығына қарап қол қусырып отырған жоқ. Мәселен, мына қамыспен қапталған бөлмедегі тігін цехі соның жарқын дәлелі. Байқағандарыңыздай, артымызда отырған 20 шақты қыз осы цехта тігін ісіне сабақ алып жатыр. Енді бірнеше күн оқудан кейін бұл қыздар әртүрлі бұйымдарды жасап, осы іспен нәпақасын табатын болады. Ие, тіршілігін жасап қыбырлап жатқан халық. Есекте, көкейде мұндағы халық неге дәрменсіз күйге түскен деген сауал туындары сөзсіз. Бұған жауап та жоқ емес. Жоғарыда айтқанымыздай, өзге дамыған елдерден 60-70 жыл артта қалған мемлекетте ірі өндіріс орындары атымен жоқ. Жұмыссыздықтың салдарынан халық өз күндерін өздері көруде. Бұл бірінші фактор. Екіншіден, өз бетімен күн көруге жарамсыз адамдардың көп болуында. Біз аралаған Тессауа қаласының өзінде әртүрлі дерттерге шалдыққан адамдарда көзіміз шалды. Мұндай жандар өзгелердің көмегіне мұқтаж. Нигер Республикасы халқының тұрмыс жағдайының төмен болуының тағы бір себебі су тапшылығында. Ауыз су мәселесі талай адамның тауын шағып, жігерін мұқалтқан салдардың бірі. Ал су тапшы жерде егін шаруашылығының болмайтындығы айтпаса да белгілі. Қайырымдылық ұйымдарының қазып берген құдықтары мен егіндікті суару былай тұрсын, ішуге әрең жетіп тұр. Халықтың тұрмыс тіршілігімен таныса жүріп, ең басты проблеманың осы суда екендігіне көзіміз жетті. Сол себепті қаланы аралап, Тика, еріктілер секілді ұйымдардың жергілікті тұрғындарға қазып берген құдықтарымен таныспаққа бел будық. Су бар ма? Су. Қай жақтан аса болады су? Бірақ шағын қаладан құдық табу біз ойлағандай оңай болмады. Шерге алып шыққан бір құты суымыз таусылуға айналды.
Сонымен, жүрем ба? Екі дөңгелекті көлігімізді тастап, Тессауаның кішігірім көшелерін жаяу аралап кеттік. Мақсатымыз 10 мың халық тұратын қаладан бір жұтым су табу. Мінекей, Тессауа қалашығында тұрғындар осындай қозғалыс көлігін пайдаланады. Бұл жақта біздегідей үлкен-үлкен автобустар атымен жоқ. Десектен қала кішкентай болғандықтан адамдар жаяу жүріп үйренген. Ал жаяу жүруге ерінетін адамдар осындай көлікті пайдаланады. Енді осындағы жүргіншілерден сұрап көрек, су қайда бар екен? Су. Құдық. Қайда? Су, құдық. Су. Қайда? Құдық. Намен, біз бар аламыз ба? Намен, бар аламыз ба? Неше болады? Ау? Неше сефа? Нигер Республикасының мемлекеттік тілі хауса тілі. Ал ресми болып, француз тілі бекітілген. Бірақ, ауылды жерлерде көбіне өздерінің ұлттық тілінде сөйлейтіндіктен, жергілікті тұрғындарды түсіну өте қиынға соқты. Мәселен, мына жүргізушінің өзімен жолпұлдың мөлшеріне келісе алмай, біраз тұрдық. Ақыры, тіл жоқ жерде ым бар дегендей, таксиші жігітпен бейнелі тілде сөйлесіп, ұғыстық. Оның айтуынша, құдық тек қаланың сыртында бар екен. Біз қаладан су таппадық. Көпшілік адамның айтуы бойынша енді қалан сыртындағы құдыққа бармақшымыз. Ал бауырым, бізде су қалып бар. Го. Тессауының кішкене көшелерімен келе жатып, қаладағы мүшкіл жағдайды аңғару қиын емес. Сапар барысында зәулім ғимараттар бойталастырған Алматыдан ұшып шығып, сәулет өнері талайды тамсандырған Стамбулды тамашалаған біздер үшін бірыңғай саз балшықты тамдар мен қамыс күркелерден тұратын Тессауа көзге оғаш көрінді. Біздің дамыған тәуелсіз мемлекетіміздің 70 жыл бұрынғы халін елестетеді. Жоғарыда атап өткеніміздей, тессауалықтар үйді тұрғызуға екі түрлі құрылыс материалын пайдаланады. Оның бірі қамыс болса, екіншісі саз балшық. Яғни, жағдайы өте төмен отбасылар үйдің қабырғасын қамыспен қаптайды. Ал өзгелерден едәуір жақсырақ тұратындар үйін саз балшықтан қалап баспана етеді. Сондықтан мұндағы ағайындар саз кірпіштер жасап, оны базарға апарып сатуды кәсіпке айналдырған. Қаланың сыртындағы құдыққа бара жатып, балшық илеп, кірпіш құйып жатқан баланы көзіміз шалды. Төрт кішігірім тақтайдың басын қосып жасаған қалыбымен бірнеше кірпіш жасап үлгерген екен. Жанында жаңбырдан кейінгі шалшыққа ұқсаған өзен жатыр. Бір өкініштісі, бұрынырақ су мүлдем тапшы кезде жергілікті тұрғындар осы өзеннен су ішіп күнелткен екен. Тессауалықтардың түрлі ауруға шалдығуы да судың салдарынан болса керек. Бірақ қазір түрлі қайырымдылық ұйымдарының көмегімен қазылған құдықтар Африкада жетерлік. Біз де сондай құдықтардың бірін іздеп жолға шыққан едік. Қателеспесем, шамамен бір 20 минутта жүрдік. Қаланың арғы басына, бергі басына дейін көбінесе халық осы жерден келіп су алады екен. Енді әрине мына жерде қара құрым жұрт. Десекте осында мына ағайымыз өзінің құтысына суын толтырып жатыр екен. Мына бір кішкене ғана құтыға су толтырып алуға рұқсат сұрайық. Аға, мынаға су құйып алайықшы. О, Алла разы болсын. Алла разы болсын. Алла разы болсын сізге, аға. Мінекі, ағамызбен сөйлестік. Жалпы біз ішіп көргенде судың дәмі кішкене кермек тартты. Бірақ ағаларымыз айтады, бұл су біз үшін балдай дейді. Енді Тессауада неше құдық бар? Ағамыз білмейді екен, сондықтан жалпы құдықтың саны қанша және олардың жай-күйі қандай өз көзімізбен көріп танысып қайтпақшымыз. Сондықтан аға,
Суыңызға рахмет, Алла разы болсын сізге. Біз кеттік. Шөлдеп келген жолаушының бір ауыз сөзін жерге тастамаған қариямен қоштасып, Тессауаның орталығына кері қайттық. Еріктілер ұйымының кеңсесіне қарай. Ол жақта Ибрахим Чейлан бастаған топ жергілікті тұрғындарға жан-жақты көмек көрсетіп жатыр. Кеңсенің жанынан ашылған ауруханада Түркиядан келген білікті дәрігерлер қаланың дертті тұрғындарын емдеуде. Еріктілердің басшысы Ибрахим Чейлан мырзаны қызу жұмыс үстінен тауып, Нигер Республикасындағы ауыз су мәселесі жөнінде сұхбаттастық. Өздеріңіз алғашқы су бұрқағын тамашалаған құдықтың тереңдігі 82 метр. Құдықты алғаш қаза бастағанда тұрғындар қатты қуанды. Тіпті осында жұмыс жасап жатқан жігіттерге көмектесті. Шыны керек, кейбір кездері қол күшін қажет ететін сәттер болады. Сондай кездері ауыл тұрғындары бір ауыздан келіп жәрдемдеседі. Бүгін мінекей сол бейнеттерінің зейнеттерін көріп отыр. Тілегенің алдыңнан іздемей-ақ табылар деген осы шығар. Зерттеуімізді неден бастарымызды білмей тұрғанда, Ибрахим мырзаның ұсынысы көпті көңілімізді сейілтіп жібергендей болды. Сонымен еріктілерге ілесіп, алыс жақын ауылдардағы құдықтардың бабын білмекке жолға шықтық. Достар, біз қазір Тесауа елді мекенінен 10 шақырымға азап шықтық. Дәл осы тұста Гүленлер ұйымының қазған кезекті құдығына табан тіредік. Мінекей нөмірін байқағандарыңыздай 428-ші құдық. Бұл осы Нигер Республикасындағы 550 құдықтың ішіндегі 428-сі. Және тағы бір айта кететін нәрсе, осы құдықтың сол қапталына мына кең далаға болашақта үлкен аурухана салыну жоспарда бар екен. Енді біз бұл жаққа бекерден бекер келген жоқпыз. Мына 428-ші құдық істен шыққан екен. Гүленлер ұйымының қызметкерлерімен осы неліктен істен шықты, соны білу үшін арнайы ат басын бұрдық. Ендеше көрейік. Гүленлер ұйымының құдықтары барлығы осындай сары бояумен сырланған, алыстан келе жатып бірден танисыз. Енді мына 428-ші құдықтың неліктен істен шыққан әлі анықталған жоқ. Осындағы басшылық қызметте жүрген Ибрахим Чейлан ағамыздың айтуынша, енді бір-екі күнде осында күрделі құрал жабдықтармен жабдықтанған топ келеді. Солар иншалла жөндейді деген сенімде. Енді бұл құдықты әлбетте мынандай мінекей өзінің доңғалағы бар. Осы доңғалақты айландыру арқылы су шығарады. Әрине бұл құдықтан су шықпайды. Сондықтан жайғана сіздерге су шығарудың үдерісін көрсетеміз, қалай болатын. Мінекей осылай айландыра береді. Тессауада жылдың ең суық мезгілі десек те, термометр 37 градусты көрсетіп тұр. Уақыт өткен сайын күн ысып, барлығымызды салқын желдеткіші бар көлікке қарай қуды. Істен шыққан құдықты артқа тастап, қайтадан тас жолға түстік. Содан кейінгі сапарымыз былай жалғасты. Алыстағы ауылға барып, кебек ұнтақтайтын қол диірменінің жұмыс барысымен таныстық. Жергілікті халықпен тілдестік. Кәдеге мықтап жарап тұрған диірменді орнатып берген адамдарды көргенде, тұрғындар қуаныштарын жасыра алмады. Тессауалықтар біздерге өздері қазған құдықты көрсетті. Тессауадағы ерекше салынған құдықтардың біріне келіп тұрмыз. Мына құдық мәселен өзге құдықтарға қарағанда құрылысы басқаша. Тереңдігі 280 метрге дейін кетеді екен. Және бұны суды көтеріп шығару үшін мынандай ағаш құрылғылар қойылған. Яғни бұл жерде ешқандай да доңғалақты айналдырмайсыз. Қол күшін қатты қажет етеді. Яғни мынандай арқандар арқылы суды 280 метрден тартып шығарады. Мінекей қараңыздар. Жалпы Тессауадағы құрылысы ерекше саналатын бұл құдықтан су шығару үшін жергілікті тұрғындар өгіздерді пайдаланады. Яғни, мүйізді қараның мойнына кигізілген қамытқа арқанның бір ұшын байлап, шелек ілінген екінші ұшын құдыққа тастайды. Өгіздің шылбырынан тартып жүру үшін бір адамды алдын-ала дайындап қояды. Шелек тереңге тасталғаннан кейін әлгі адам өгізді шылбырынан жетектейді. Орасан күшті қажет ететін жұмыс болғандықтан тағы бірнеше адам құдықтың тереңінен көтерілген шелек толы суды қағып алып, арнайы астауға құяды. Мінекей, тессауалықтар суды 280 метрден осылай шығарады екен.
беті үңгірдей үңірейген құдыққа қайран қалып, сапарымызды ары қарай жалғастырдық. Күн бел ортасына келген шақ болатын. Аптап ыстықпен ұзақ жол жүрістен шаршаған топты алда тағы бір қызық күтіп тұрды. Сапарымыздың әмірі Ибрахим Мырза алыстағы ауылда жаңадан құдық ашылып, сонда баратынымызды хабарлады. Субұрқақтың алғашқы атқылауын, құтыларын тосып судың шығуын тағатсыздана күткен халықты бейнекамераға түсіргенше асықтық. Судың қадірін шөлдегенде білесің дегендей, құрғақшылықтан қажыған жұрт алғашқы құдықтарының ашылу салтанатына көптеп жиналыпты. Барлығы өз тілдерінде «су, су» деп айқайлайды. Жеке қайырымдылық қорының қолдауымен құрылған еріктілер ұйымы бұл күндері көптеген ауқымды іс-шаралардың өтуіне мұрындық болып жүр. Ең алдымен ол осындағы ауырып жатқан ағайындарға білікті дәрігерлерді алып келіп емдеу, сондай-ақ мұқтаж адамдарға азық-түлік, киім-кешекпен көмектесу және бір айта кететін осы ұйымның ауқымды шараларының бірі ол суға мұқтаж болып отырған адамдарға құдық салып беру. Мінекей артымызда байқағандарыңыздай қуанған халық, біз Қона ауылындамыз. Осындағы тұрғындар қазір ғана қазылып біткен құдықтан алғашқы суларын ішіп жатыр. Бәрекелді. Жердің астынан су шығару оңай шару емес. Ол үшін алдымен жер қыртысын зерттеу қажет. Жердің тастақ, шағалды жерлерін алдын ала барлап, бағдарлап, содан кейін ғана қазуға кірісу керек. Оның үстіне біздер мұндай ауыр жұмыс үшін білікті мамандарды тартамыз. Бір құдықты қазу үшін 4 адам жұмылдырылды. Техникалық құрал жабдықтар сақадай сай болса, бір айдың ішінде қазып бітіреміз. Десек те, кейбір кездері күннің райына байланысты, немесе жерді дұрыс бағдарламағандықтан құдықты уақытынан кешіктіріп бітіруіміз де мүмкін. Мұндағы халық суға неге мұқтаж? Жерді қазсаң су шықпай ма деуіңіз әбден мүмкін. Әрине, айтуға оңай. Өйткені мына сар даладан су шығару үшін 40-45 метр, тіпті кейбір кездері 100 метрге дейін қазуға тура келеді. Ал бұл өз кезегінде үлкен қаражатты талап етеді. Сондай-ақ, бұндай ауқымды іске үлкен компаниялар, үлкен ұйымдар атсалысуы тиіс. Дүние жүзінде су тапшылығы өршіп тұрған аудандардың бірі осы Африка. Мұндағы жұртшылықтың судың жоқтығынан қоғадай қырылғаны есімізде. Әрине, өкінішті жағдай. Сондықтан 2005 жылы құрылған еріктілер ұйымы Тика қайырымдылық қорының көмегімен жалпы Нигер республикасына 600-ге жуық құдық қазып берді. Соның 22-сі осы Тесауа қаласында. Тағы бір айта кететін жайт, біздің ұйым Тесауаға әр келген сайын өзге мемлекеттердегі кәсіпкер ағайындардың беріп жіберген аманатын осы жақта құдық салуға жаратамыз. Мәселен, қаладан 36 шақырым жерде жаңадан құдық қазылып жатыр. Алла қаласа, оны асыл арналықтардың құдығы деп атаймыз. Айтпақшы, бүгін Тесауадағы құдықтардың жай күйін тексеріп қайтпақпыз. Егер бізбен бірге барғыларыңыз келсе, мархабат. Шындығында ауқымды ұйымдардың көмегінсіз құдық қазу қиын шаруа. Сондықтан да Африканың сусыз аудандары әлем назарында. Түрлі қайырымдылық ұйымдары қара құрлыққа арнайы келіп, шөлдеген халықтың шөлін басады. Қазақ ертеден жомарт халық атанған ғой. Меккеге барып қонақ үй салған Құнанбай қажының ұрпағы емеспіз бе? Асыларына телеарнасы да қазақ халқының атынан тессауалық ағайындарға бір құдықты тарту етті. Қаладан 36 шақырым жердегі жаңа салынған құдыққа көліктің басын бұрдық. Құлшылық ететін орны жоқ елді мекенге мешіт салып берсең сауап. Адамдар онда барып намаз оқиды. Жері тақыр ауылға ағаш отырғызсаң, ол да сауап. Адамдар ыстықтаған кезде саясында демалады. Ал ауыз суға мұқтаж елді мекенге құдық салып берсеңше, тіршіліктің негізі болып табылатын. Онсыз адам өмір сүре алмайтын жақсылықты бір адам былай тұрсын дүйім жұртқа жасау, ол әлбетте үлкен сауап. Тика еріктілер секілді ұйымдардың бір Африканың өзінде 600-ге тарта құдығы бар. Енді сол ұйыммен сапарлас болу асыл арна телеарнасына нәсіп болыпты. Бұлдай ауқымды істен біздің арнамызда шет қалмады.
Асыларна телеарнасының басшысы Мухамметжан Тазабектің бастамасымен Тессауа қалашығында Асыларнаның жаңа құдығы ой көтерді. Қуан қазақ, мұна артымызда құдық, сол құдық. Барлығының көзінде қуаныш. Осы құдықтан алғаш қуыжы суларын ішсек дейді. Енді иншалла нигерлік бауырларымызға өз қолымыздан су берейік. Кәнекей, бисмилла. Әлі су кетті. Құтыларын құдықтың аузына тосқан халықтың көзінде қуаныш. Осындай сәттерде судың қадірін анық ұғынасың. Тіпті шын бақыт бір жұтым суда жатырау дегенде ой келеді. Қазақстандықтардың Африкадан құдық қаздыруы, ол бір жағы алаш азаматтарының қайырымдылығын танытса, екінші жағынан мемлекетіміздің дамығандығын білдіреді. Шынында да, елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың тікелей нұсқауымен жыл сайын дүние жүзіндегі апатты аймақтарға, мұқтаж мемлекеттерге үздіксіз қайырымдылық жасалып отырады. Әлемдегі әлеуеті артқан 30 мемлекеттің қатарына енуді меже қылған еліміз бүгінде жаһандық маңызы бар істерге араласуда. Президент Нұрсұлтан Назарбаев пен түрік басшысы Режеп Тайып Эрдоғанның келелі кеңесінен туған ізгі жұмыстар Нигер Республикасындағы Тессауа қаласында жалғасын тапты. Бұл қайырымды шара болашақтағы қос мемлекеттің бірлесіп атқаратын ауқымды жұмыстарының бірі шығана. Құдықты әрбір сауған сайын елімізге сансыз сауаптың ағылатынын ойлап, Тессауаға кері қайттық. Сонымен, Тессауадағы су тапшылығы жөніндегі сауалдарымызға жауап алғаннан кейін, қаланың тар көшелерімен жаяу қозғалып, елді мекеннің біз әлі көрмеген тұстарына бет түзедік. Құмдауыт жолдарымен жаяу жүру адамды шаршатады екен. Мұндағы халықтың табандары мынандай былқылдақ жолмен жүріп әбден шыныққан көрінеді. Әсіресе, арғы шеті мен бергі шетін түгел құм басқан футбол алаңын көргенде таң қалдық. Талай аяқ топ шеберін танымал еткен Бразилияның балшық алаңынан бірде-бір кем емес. Мынандай жерде футбол ойнап жаттыққан адамнан нағыз спортшының шығары сөзсіз. Бірақ алаңда соңғы футбол ойынының қашан болғанын ешкім дөп басып айта алмады. Мынау артымызда тұрған осы елді мекендегі жалғыз стадион, бірақ бұл стадионның өзінде футбол ойналмайды. Неге? Өйткені доп жоқ. Жылына бір рет қолға тиетін допты осындағы ойынға шөлдеп қалған бүлдіршіндер бірақ күнде жыртып тастайды екен. Аяғы бар, доп жоқ. Аяқ доп алаңын артқа тастап, қабырғасы құлағалы тұрған мектепке бас соқтық. Кішкене бүлдіршіндердің жарыса шыққан жарқын үндері болмаса, мына жерді мектеп деп ойламас едік. Тура бір иесіз қалған үй секілді ауласының алқа-салқасы шығып жатыр. Бірақ мектеп сыныптарының біріне кіріп, кішкентай оқушылардың жайдары күлкісін көргенде, көңілдегі күмән бірден сейілді. Сыртына қарап, ішінен түңілме деген тәмсілге тағы да бір көзіме жеткендей. Мектеп дегенің жай ғана ғимарат. Оның шын құндылығы парталарға жайғасқан балалардың күлкісінде екендігін ұғынғандаймыз. Сыныптың табалдырығын аттай бергенімізде оқушылар Нигер Республикасының әнұранын шырқап кетті. Мектеп білімгерлерімен бағалы. Партасында шәкірті отырмаған мектептің қаңыраған бос үйден несі артық. 1958 жылы ашылған оқу ордасында бүгінгі таңда 704 оқушы білім алып жатыр. Талай шәкірттің белін буған мектептің бүгінгі жай-күйі тым жұпыны. Мемлекеттен қаржы мүлден бөлінбейтін көрінеді. Құрал жабдықтар мен оқулықтардың тапшылығы оқу ордасының ең басты проблемасы екен. Мектепте 25 мұғалім қызмет жасайды. Кейде жергілікті биліктен бөлінген азнаулық ақшаны алудан ұстаздарымыз бас тартып мектептің игілігіне жұмсауымызды өтінеді. Бүгінде білім шаңырағы осы қызметкерлердің кішігірім ерлігінің арқасында жұмыс істеп тұр. Бірақ ешқашан налыған емеспіз. Бұдан да қиын қыстау күндерді бастан өткергенбіз. Тессауадағы 15 мектептің барлығының жай-күйі осындай. Әйтеуір білімге құштар шәкірттеріміз бар. Олардың оқыған азамат болып өсу үшін аянбай еңбек ете береміз.
that can help us to do very well our work. Ісіне адал берілген мектеп директоры оқу ордасының тыныс-тіршілігімен таныстырды. Құмның үстіне салынған шағын ғимарат бірнеше сыныптарға бөлінген. Барлық сыныптарда ұстаздың айтқанын зейін қойып тыңдаған оқушылар. Ал тыңдамағандарды былай жазалайды. Яғни жерге отырғызып қояды. Ұстаздар мұндай амал арқылы оқыған азаматтың оқымаған адамнан биік отыратындығын көрсеткені. Сабақ аяқталысымен оқушылар тез үй-үйіне тарасты. Себебі оларды кешкісін екінші мектебі күтіп тұр. Мектептегі қағаз дәптерлерін тақтайға ауыстырған бүлдіршіндер сабағын мешіт ауласында жалғастырады. Болашақта осы кішкене бүлдіршіндерден Құранды жатқа оқитын хафиз қарилер өсіп өнбек. Және бұл бауырларымыз рухани байлық жинау үшін материалдық құндылықтардың еш қажеті жоқ екендігін тағы бір дәлелдейді. Бүлдіршіндер кішкене тақтайға жазылған Құран аяттарын жаттап, оны дауыстап қайталайды. Өздіксіз қайталау өз нәтижесін беріп те жатыр. Сүрелерді толығымен жаттағаннан кейін оны ұстаздарына тапсырады. Нұрдан нәр алған балалардың имани білімдеріне риза болып, кедергі жасамайық деген ниетпен мешіттің ішіне қарай аяңдадық. Құлшылық үйінің ішкі ауласында да топырлаған балалар. Намаз оқуға келген халықпен амандасып, мешіттің тарихынан сыр тарттық. Жамағат көп жиналатын мешітке жұма күндері тіптен адам сыймай қалады екен. Азан үні естілсе болды, барлығы жұмыстарын шетке ысырып, мешітке келеді. Джингало есімді бай көпес өмір сүріпті. Мына біз тұрған зәулім мешіт сол кісінің осындағы мұсылман бауырлары салып берген құлшылық үйі екен. Жалпы мұндағы адамдар джингалоны тебірене көздеріне жас алып еске алып жатыр. Өз сондай қайырымды адам болған екен. Енді қайырымы мол адамның осындай бір ізгі ниетпен салған мешітіне бас сұғайық, ішкі құрылысымен танысып шығайық. Құлшылық үйінің сыртқы және ішкі ғимараты дамыған елдердегі мешіттердің сәулетінен кем түспейді. Шағын қаладағы мен мұндалап алыстан көзге көрінетін де осы мешіт қана. Тессауаға алғаш келген біздер де мешіттің көкке созылған биік мұнарасынан танып тез таптық. Қабырғаға ілінген сағат пен намаз кестесі, кітап сөрелеріне қойылған құрандар, садақа жәшігі осының барлығы тура өз еліңде жүргендей сезімге бөлейді. Шындығында әлемнің қай түкпірінде жүрсең де, бөтен жерді жатсынған жүрегің мешітке кіргенде ғана тыныштық табады ғой. Жаныңдағы адамдардың ұлты бөлек болғанмен, діні бір бауырың екенін ұғындыратын жалғыз орын ол мешіт. Мешіт жамағатымен көрікті дейді. Бұл құлшылық үйінің іші соншалықты жұпыны бола тұра, жамағатының қатары еш сіремеген. Мінекей осы ниеттерінің арқасында бәлкім Алла Тағала бұл кісілерді иманнан айырған жоқ. Ие, Тесауа елді мекенінде бауырларымыз үлкен қиындық, зәбір жапа шегуде. Бірақ сонда да намаз оқуларын, Аллаға құлшылық етулерін доғарған жоқ. Енді осы мешітке келіп, сол бауырларымыздың сынағын Алла Тағала жеңілдетсін деп дұға жасап жатырмыз. Сіздер де дұғада болыңыздар. Құм құшағындағы Тессауа. Алыстағы Африканың, шалғайдағы қалашығына сапарымыз көзді ашып жұмғанша өте шықты. Ізгілікті іздеп келіп едік, таптық. Жақсылық жасауға құлшынған топпен келіп, сабырлықты дос тұтқан, шүкірлікті жолдас еткен ағайындармен таныстық. Мұқтаждықтан белі бүгілсе де, бойындағы қайраты өшпеген,
жоқшылықтан жүдегенмен жүректегі имандары солғын тартпаған халықтың тіршілік формуласы бізді қайран қалдырды. Біз сіздерге көрсетпек болған Тессауаның тіршілік формуласы осы.